Достар, мен тағы да бір видео түсірейін деп жатырмын. Анау жаңағы біздің ауылдың бастығы екеуміз шайқасайын деп жатырмыз. Жақында түсу. Ситі. Ситі деп жатырмын ғой. Ситі істе. Жан түсті ішке. Ә? Жан ішке түсті, сындыра бер, сындыра бер. Ішіне түсті жаңа. Шының ішіне кіріп кетті жаңа. Сындыр, сындыр. О! Айбый, енді, Түсі. енді қаяққа секірейін? Ә? Енді қаяққа секірейін? Секірмейсің, ана туып түсті. Жер бар ғой, сол жерге бар. Ойбай, құлап түспейік. Құлап түссем тағы да шындан пайда боламын. Е, заттарым қайда менің, не? М? Ой, алып алайын заттарымды. Берейін ба саған зат? Давай, бер. Бетел менің жерім. Құлап түспей ақырындап. О, осылай жел. Сонда көрдіңдер ме, құламаймын. Өзім барайын. Достар, менің инстаграмыма тіркеліп кетіңдер. Инстаграмым описанияда болады. Тіркеліп кетіңдер. Сосын мынау Әлки деген баланың да инстаграмы астында болады. Тіркеліп кетіңдер. Енді ол менің інім ғой. Ал. Так қосып берем. Астыға түсіп жатқан жоқ па бүйтіл зат? Жоқ. Сен ештеңе білмейсің бе? Е, мынау өзіне күйік алып алып, маған сүмелек бір қылыш жіберіп қойды ғой. Жай ғана дубикадан. Қылыш бар. А, Өзі сондай болып береді. сен выживаниедасың ба? А, жоқ. Да, творческий қыламын. Е, сен творческийдасың ғой, так. Ой, осыны. Бер. Мәс. Сосын аға, өзім баста деймін иә, шайқасты. Бір-бірімізді құлатуымыз керек. Біз өзім баста деймін иә. Мен ұйықтаймын. Десең, е? Да, өзім Қылыш алып алайын. Не қылыш бар ғой сенде? Сол алып отырмын ғой, сол қылышымды. Мен қолыммен шайқаспайтын шығармын. Басталды. Басталды ма? Иә. Кеттік ал. Бір-біріміздің жерімізге барып бұзуымыз керекпіз. Е, олай емес. Сен жеріңді бұзуға дайынмын. Ля. Е, болды, мен саған ренжітіп кеттім. Ой, ой, көрме, көрме. Зені маған дереу қосамын. Ей, зеріне бар, ей. Аға, Бармаймын. сен зер. Е, болды, ойнағым келмей қалды. Аға, та мен осы жерде барайын ба? А, бара алмаймын ол жерде. Ана кемеде бас? Дедім ба? Ұша алмаймын ғой. Ана жерде тұр. Тұр, е, шайқасамыз. Е, болды, мен ойнамаймын. Е, затымды қойып беремін. Жоқ, керек емес, ойнамаймын. Ойна. Шайқаса берді да. Сен дос- Шайқасқым келіп тұрған жоқ. А, шайқаса. Ютуб түсірмей бірақ. Ютуб түсіріп отырмын и так. Е, қайсысы де? Сен шайқасай. Ал мынаған көрейік. Нар тәуекел. Ей, шыныны бұз. Ә? Сымым ма? Табызам. Тамам өзенді жөндеп беремін. Достар, ертең ауылдағы өмір екінші бөлім шығатын болады. Бірақ бастап Ертең. болмайды. Неге? Сол мен мамада болады оны. Ой, айтпақшы. Достар, сосын менің инстаграмыма, Әлкидің инстаграмына тіркелуді ұмытпаңыздар. Сосын, достар, ертең таңертең или түсте ауыл өмір, ауылдағы өмір. Кешіріңдер, сотка соңып қалды. Сөніп қалды ма? Сөніп қалғанда мен мына жерден пайда боламын. Алмас, сізге не болды? Енді сөндірмес. Әйтпесе өзіме болады енді. Көмектеспеймін, болды. Босатайын ба? Иә. Сенде заттар бар ма? Достар, бұл видео 10 минуттық болады, себебі бірінші түсірген видеом тым ұзақ болып кетіпті. Қайттан Шығып кеттің ба? Қайттан кіреміз. Давай, бол. Мынау неше минут болады? Мынандай жерден қарашы, қандай не не екенін мен білмеймін. Ол не? Тас шығады. Тірси. Давай. Не? Мына төр тұрақ, сол не деген сөз, ақылса білесің ғой. Қане? Тас тірсін мирға. Мирға тірсін, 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 толсын, тірсін. Міне, мына жерде өзімнен қарас, өзімде. Білмеймін. Подписчиктер, міне, мына тұр ғой, Руш Бейт Уэрс дей ма, соны комментке қазақша қандай екенін жазып кетіңіздер. Е, Әлки, аш мына жерді. Ә? Аш мына жерді. Ә? Сәлем, қыз. Бұрын-соңды кездесуді көрмеген. Сенің. Тағасам. Сосын, достар, менің тиктогыма тіркеліп кетіңдер. Менің де. Әлі бір видео бар. Ну, видео жақын арада шығатын болады. Сосын Әлкидікіне де. Егер Әлкидікін таппасам, описанияда менікі болады, сосын Әлки екеуміздің инстаграмымыз болады. Жақсы, сенің. Барлығын сізге хабарлап отырамын. Жақсы. Аға, короче, иә? Сенде заттарың бар ма? Жоқ. Табызам. 3 минуттан кейін видео аяқталады, достар. Міндетті түрде комментке жазып кетіңіздер және де описанияға кіріңіздер. Және де, достар, сіздерге тағы да айтатыным, Айшуақ QL деген арнаға тіркеліңіздер. Ол өте керемет ауылдағы өмір сүреді. Соған тіркеліп кетіңіздер. Сіз шайтан. Описаниеда болады. Аға, сен Болса сен болады. қал. Ол не? Сөнген жоқ. Сенікі выживание ма? Онда сен де алмайсың ғой. Сындырған тек. А, кирка бар ғой. Менің телефонымды неге алып алдың? Ей, шайқас басталуына 5 секунд қалды дейді. Бар, кет өз жағыңа. Аға, түтсі. Ей, мен көрдің ба, қандай қару? Қалай шықты? Аға, Айбыш. Бар, өз жағыңа. тат 30 қылғандағын. Білмеймін, ол менен өзі шықты. Даму. 10 минут қалды ма? Ау. 10 минут. Hı? 2 секунд қалды менің, 2 минут қалды менің видеом аяқталуына. Ал мынау басталуына неше минут қалды? Уже басталды. Басталды ма? Иә. Әлі емес бірақ. Мынаны бұзып тастаймыз ол. Бә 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 бә. Үйде де мынандай шықты. Давай сайқасамыз тек. Келсей. Ей, қысқа, ей, ей, ей. Ай, өзімді құлап кеткенді айтамын да. Е, қайттан шығасың ба, не? Hı? Қайттан шығамын ба, не мынадан? Иә. Ой, кетші. Түсінемін. Түзетсің, түзетсің, түзетсің. Е, қақпас. Оу. Е, ұрылмайды ғой. Творческий да жүрсің ба? Ә? Жоқ, алыста тұрсың сен. Ай. Аға. Не? Ей, бұзбас, аға. Ха, сен сенімді бұзып алам. Жеңдім, тупой. Уже сенікін бұзып тастадым ғой. Неге мынау оттаған ғой? Е, болды, 10 минут болды. Басынан бастайық, аға. Достар, 10 минут болды. Ал біз бұл видеоны аяқтаймыз.